жатқан бұл нәрестелер қыстың соңғы күнінде шүретіп неге келгендер. Көктемнің алғашқы күнінде сәбилерін бауырын алып отбасына оралғалы отырған 11 ананың қуанышында шек жоқ. Себебі бұл күні олар ел демографиясын арттыруға қосып жатқан үлестер үшін ерекше алғысқа бөленді. Балам салмағы 3 кило 678, бойы 52. Бұл менің үшінші ұлым, үйде 2 ұлым бар. Көктем осы қыстың ең соңғы айларында дүниеге келдік. Бүгін көктемнің алғашқы күнінде үйімізге шығайын деп қуанышпен оралайын деп отырмыз. 2 ер бала, аттары Батырхан, Амырхан. Жағдайым өте жақсы. Осы перзентханаға алғысымды білдіремін. 8 күн бойына мені өте жақсы қарап, әргес көмектерін көрсетіп, бүгін мінекей үйімізге шыққалы отырмыз. 1 наурыз күні қалалық аурухана перзентханасында 2 нәресте туған. 2 айдың ішінде 717 бала дүниеге келдім. Ақпан айында 315 бала дүниеге келдім. Енді бүгін 1 наурыз мейрамы күні, бір-біріне алғыс айту деген күні. Осыған орай бүгін біз осындай бір кішкентай шара жасап жатырмыз. Қала әкімінің орынбасары аналарды қуаныштарымен құттықтап алғысын жаудырды. Сонымен қатар гүл мен бөбектерге арнап ойыншықтар сыйлап, ресми түрде туу туралы куәліктерін табыс етті. Қазірдің өзінде 300 мыңнан астам тұрғынымыз бар. Оғанда осы бала туу үлесі де өз үлесін қосып келеді. Жылма жыл бізде 18%-ға бала көбейіп отыр. Жаңа атап өтсек, біздің балабақшаға келетін, мектепке келетін балдарымыз 2 мыңнан астам жыл сайын көбейіп келе жатыр. Міне, 1-сыныпқа келетін баламыз биыл 10 мың келсе, келесі жыл 12 мың келеді деп айтқандай болады. Аналар тіршіліктің тірегі, сол себепті оларға қаншама алғыс айтылса да лайықты. Жер дүниеге жан берер көктеммен бірге ілесе келген алғыс айту күнінде әр адам өзіне жарық дүниені тіршілікті сыйлаған аналарына алғыс айтуды ұмытпауы керек. Бірлік жарасқан ел болып, бөбектеріміз бен аналарымыз, тәуелсіз елдің ұрпағы алғысқа бөлене бергей деп тілейміз. Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы.